Мәссаған, көйлегің түймелері мойынға дейін. Соған қарағанда бүгінгі жағдайым қиын. Ренжеймін дейсің ба? Ей, қоя ғой деймін. Дайындап қойып едім саған жууға киім. Бұл да негізінде көңілдің бір деңгейі. Ең алдымен сенім, а қалғаны кейін. Бұл тануды қойып сал сөзіңе зейін. Сенің миың болмағанда енді кімдікін жеймін? Маған олай өкпе, төкпе, ойлама өтірікте, бөкпе. Қара бері, мұнда қара, жүрегіңді бой. Бар, тез жүгірші. Сен артынан шығасың. Тез, тез, тез. Артынан, ана, ана, сахна артынан. Сен жұлдызсың, короче. Ал. Ә, аш. Уақыт өткен сайын неге сезім суиды. Сосын бұрып қаласың, әлге тұр да. Енді сен Камшатсың. Айт енді. Суреттерге көңіл жетпейді ме? Иә, сосын болды, короче. Мақсұт, қара. Иә, асықпай жүрейік, өйткені кім жұлдыздың өлеңін айтамын дегенше, сен қасында тұру керексің. Жоқ, уайымдамаңдаршы, барыңдар. Сен міне. 10 секундтық не ғой? Мақсұт, жұлдыз айтып болады, уже кімнің өлеңі парта кетеді, короче. Сол моментте бұрып үлгеруің керексің. Тұра берсін ба? Отбасы бақытты екен. А? Тұра берсін ба? Жоқ, оны айтып тұрмын ғой, ана сахнаны тоқталды, айтып қояды. Ей, мынаны қарашы, ана жерде Екі футболкамен киіп саласың. Былай тұр, Жігер, фон жауып отырсың. 22 мамыр, Мақсұт ағам түсіріп отыр. Көрейін ба мен? Көрмеймін ба енді? 2023 түлектерінің Манчуанның әніне клип. Жоқ, Манчуан емес. Қандай ән? Кавер. Кавер. Не? Арналған мектепте түсіріліп жатқан клип. Нешінші рет мектепке келіп жатыр, сағат 7:30, 22 мамыр айттың ба сен? 22 мамыр екен. Неге айтып бересің? Айттың ба? Айтқан жоқ. Мұрат, қалай болып жатыр түсірілім? Қаттырақ айт кішкене. Нашар болды. Енді шыдай енді. Бізге претензиясы бар. Мас кешікпей, кешкі ұялмай отыр. Таңғы сағат 6-да болып қалған ғой. Кипиш. Түсіремін енді. Жел шығарып жіберме, Жігер. Айту, жел. Бомбочка тастап кетейін ба деймін. Жігер, не дейсің? Мұрат Пахыр. А, иә, сен бірінші мынаны басасың, саған жүгіресің. Жүгірмесең не істейсің? Жүгірмесең? Айлығынан қиып қаламын. Иә. Тағы да менің сөзім бар, білесіздер ма? Қайсысы ол? Уайымдама, қызықтар әлі алда деген менің сөзім. Оған ойлап таппадым десең. Или давай, сен қосылып айтып кете берші. Қоспаймын мен, өзім өзім ғой мен. Енді өзің сөзіңді айтатын. Компьютер басына барып па? Жоқ, камера саған тағы бұрады. Или ана жерге отыршы былай. Айтып болғаннан кейін сен компьютерға бұрады ғой. Ана жерге отырып. Иә, иә, отырасың. Вот, вот, жерге отырып. Уақыт өткен сайын неге менің келмейді сүюге, суреттелген өңір. Уақыт өткен сайын неге. Болып кетті. Давай, Мұрат. Ой. Ана рәттер өтеді. Болды, дайын. Сен жанға мектепсіз өмір бар ма? Уайымдама, қызық әлі алда. Бағмай, бүгін сұрау керек, қайтадан көрсетші. Носкиді. Кейде тым қиын сен жанға мектепсіз өмір бар ма? Алда. Мектебім үйреткен бізге әліппе. Тарататын дүниені бәріне мен байқадым, ұстаз әлем бөлеккеннен. Бұрынғылай ертелінбейді күнім. Кетіп барам енді ғана күтейін. Перекурда демалу керек. Міне. Ілияс, міне. Қимылдаса бүйтіп ар жақ. Ағашпен. Тарататын дүниені бәріне. Нұрбол, Сағымжан, Нұрсұлтан. Дайте. Ё-моё. Тарататын дүниені бәріне мен байқадым, ұстаз әлем бөлеккеннен. Бұрынғылай ертелінбейді күнім. Кетіп барам енді ғана күтейін. Сен бара. Дедің ғой. А можно мне тоже свою отдать? Можно? Бәрін ал, сат жерге. Сәліп қайда? Бүгін 24 мамыр, мектепте әлі жүр, клип түсіріп. Әдемі кадр болады меніңше. Деп ойлаймын енді. Ойдағы нәрсе шықса тема болады. Жеңіл айтуға бізге жеңіл, көргенімнен бөлек білгенім мол. Жүз тілек бүгін, жүз тілек бүгін, жүз тілек бүгін. Сөзін қарап айтса, қай жерге общий айтамыз. Короче, қайырмасын бәріміз бірге шапалақпен. Бірақ ешкім айтпайды, Жігер ғана айтады. Мына жақта көп болып кетіп өтіңдерші, ұлдар мына жақта. Я, зум жасайсың, короче. 3, 4, 5 қыз тұр. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Осылай жасайсың, ясың ма? Сен қалай? Не болды кәдімгі? Кендік, кендік емес, Кенни Уэсттің білетін бола ма не? Жігерін аны не қылып сосын? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Точно кейін ба? Просто көрші бір. Айтуға бізге жеңіл, айтуға бізге жеңіл, көргенімнен бөлек білгенім мол. Жүз тілек бүгін, жүз тілек бүгін, жүз тілек бүгін, жүз тілек бүгін, десе күнде ойымнан кетпейді сондықтан да. Міне бүгін 24 мамыр, мектеп түсірілімінің жалғасуда. Әлі түсіріп жатырық. Ұнап жатыр ма, Мұрат? Very good. Very good. Өз мектебімде түсіріп жатыр. Алтын ұя. Бірақ тым өзгермеген. Нұрсейіт өкінішке орай несін, спортивкісін жоғалтып алды. Бірақ тауып Таптым ау сені. Жүрегімнің емі өзіңсіз мүлдем. Одан кездескенше келесі нелерде, съемкаларда немесе мүмкін суперболда. Сау болыңыздар. Давай. Уақыт өткен сайын неге менің келмей сүйуге, суреттерім кейде тым қиын сену жанға, мектепсіз өмір бар ма? Уайымдама, қызық әлі алда. Мектеп үйреткен әліппе, жүз жыл сәлем деген әрбір әріпке, ал бізден арнау бұл Жастармен керек. Әр кадрды қарасам да, әрқайсысын көтеремін. Мынаны технология. Ертең Қалаулымға шақырып отыр. Қалаулымға. Бұрын фотографтар сияқты. Қосылайық па, қосылайық. Қосылайық. Бірге болайық. Как ойбай тоқтат. Болды ма? Олар не деді? Қосылайық, бірге болайық. Тұр, тұр, Бека, ей, тұрсайш, Бека! Адик, бар, кет. Сұрансам бола ма, ағай? 10 минутқа. 10 минутқа сұрансам бола ма? Қазір бір түсіп сен видео апарып тастайық. Қазір апарасың, мына кадр түсірейікші. Бір кадр. Бір кадр. Давай. Арт жақта ма ол? Давай, кет, мінде. Жоқ, камераны бере тұр маған. Сен камераны берсең, әрекет. Ей, кепканы берші, Мұрат. Ал. Еркеледің ұстаз. Ана монтажбен қосып жіберіңдерші. Бар еді, кетті. Деканның алды. А? Деканның алды. Осы шешесіз, фамилия болмай сондай. О! Сен қорықпай ақ қой. Давай, да, Мұрат, қатты қатты баршы. Осылай ма? Е, стоп, стоп. Е, мамсы неге басты? Мұрат, кімсің сен? Давай, дайындаламыз. Кранның орнына Мұрат бүгін. Мұрат, чуть жақындашы. Мұрат кран болған қалай екен? О, стоп. Бас қосасың ба? Уақыт өткен сайын салады. Сонда саған маған дегенің ақ сезімің жоқ болады ма? Эффект сақтайды ол сен. Таң атқанда әйел болып жетілесің. Не істейміз? Нұрсейіт мына жерде. Бар адаммен түсіре берші, қойшы. Дискотеканы билейсіңдер ма, короче? Ержан түсіріп жүрші жаңағы, насыйдың көрсін. Қалай отыр, жаңа қалай тыңдар, солай тыңдар барлығы. Жақын жақын тыңдарсай. Түсіре ма? Жақын тыңдарсайшы. Әке, брат, телефоннан ұстал. Көзілдіріп Сізді жақындасың ба, камерадан тұрып, қараңдар, кішкене жақындаңдаршы. Как обычно. Как обычно снимаетесь, понимаете? Назарда чуть. Камера. Общество от того, что дело на другом конце, и оно неотложно. На самом другом конце, и намного что видно. Тиіспейтін заттар ешкім, ешкімге айтпа. Көргеніммен бөлек білгенім Айтуға бізге жеңіл, айтуға бізге жеңіл, көргенімнен бөлек білгенім. Айтуға бізге жеңіл, айтуға. Кірген кезде, мына жерге кірген кезде, ана есікке. Айқалайым. Естіген жоқ қой жарты сағат. Давай. Басталды. Жай қараймыз. Бола ма, Нұрсей? Аяқталды дейін ба? Все, аяқталды. Қуанған болсын. Ай қаласың. 71 Ахмет, Серік Сағынжан, Юнесова Әйгерім, Жұманязов Ернұр, Абдыраш Гүлжан, Жазып артық күліп, шәкірттерін баулыды тәртіпті қып. Шақырайық вальске түлектерді, қоштасудың вальсін айтып тұрып. Ассалаумағалейкум. Сәлеметсіздер ме, ата-аналар? 16-шы мектеп лицейінің ұжым Ақ береке ырыстың мол болғаны, анам менің отанасы, отбасының шуағы, бар жақсылық, бар мейірім сол анамнан туады. Сәби кезім естерімнен естен ештап кетпейді. Әкем менен аналарға еш биіктік жетпейді. Мектептерді толық түсіріп болдық. Камера бұзылып қалды ғой, қараңдарса, қырсығып. Ортасына келген кезде. Ең маңызды нелер сәттер түсірген десек. Қолым качок болды. Қолыммен түсірдім бүгін чисто. Ана Нұрислам деген көре алмай жатырмын мен. Мұстафа кәне қол көтеріп көрсе. Мұстафа. Не өз жеп тұр? Бизнес буммен. Қолын көтеріп қой. Мен телефоныма түсірді. Енді не деймін? Жас түлектерге сәттілік, өз ұнаған мамандықтарына түссін. Қыстақ жүрмеңдер. Сегізінші оқы. Енді өзің ұнаған ғой емес. Мақсат болыңдар, мен сатып болмаңдар. Мен кісі емес. Мен айтып отырмын ғой. Міне 2023 түлектерді енді шығарып салдық. Құрметті оқушылар, ата-аналар, суретке түсуге. Өкінішке орай енді камера кішкене ақауланып қалды енді. Мынандай ашып қоя жатыр. Түзеледі деген ойдамыз енді. Ильяс білдірді. Қойшы. Дым, әшейін түсіріп жатырмын. Енді түсіріп бастайын деген керісінше. Карта бірдеме деп алып тұрсын, қорқып кеттім. Мен ойладым, память толып қалды ма деп. Бұл да бір құдайдың бір сынағы шығар, Мақсат. Иә, енді бірдеңе шығару керек. Әйтеуір айфон бітірдік әйтеуір. Блогты аяқтап жіберемін, Мақсат. Негізі запас камера алу керек. Айтып отырмын ғой. FPV қоя тұрсын енді, Мақсат. Ислам, сәлем жолдап қой. Менің оқырмандарыма сәлем жолдап қой. Ассалаумағалейкум. 71 жетіге тіркеліңдер деп айтшы. 71 жетіге тіркеліңдер. Өте күшті канал. Влог шығады, құдай қаласа. Влог шықсын. Да. Бізде ешкім сөзге жоқ. Ильястан басқасы. Мирастан басқасы. Мақтама қой енді. Мақтама қой. Мақтама қой енді, мақтама. Біздер камера көрсек ұялып қаламыз. Әйтеуір енді осы енді влог құдай қаласа шығады бір. Сіздер шамамен бір маусымның орталарында немесе аяғында көресіздер. Влог канал. Ильяс не білдірді? Айт. Короче, түсіріп жатырық. Камера ашып көрсе бола ма, ё-моё. Көзімді бір киіп алып сөйлейін да. Короче, жартысын, мектептің жартысын. Мынаны алайық бізде. Алың. Фотоаппаратпен түсіріп аласың ба? Фотоаппарат түсірмей қалды. Неге? Қашап кетті, білмеймін, ашып көріп. Жай, фото түсіре саласың онда? Да, соткамен. Ислам, музейде фотоаппарат тауып қойыңызшы, пожалуйста. Музейде, музейде. Жанна, музейде фотоаппарат. Нұран құттықтайық. Ассалаумағалейкум, Нұран, құтты болсын. Рахмет. Бесінші сынып құтты болсын, алшы. Құтты болсын. Не, естер өтіп. Қарындасым аманат дейсің. Мақсат, жер аласың ба? Иә. Амалың егер өтіп, әлі жүріп қаламыз деп. Машина барып жер ал қазір. Ал, құрметті достар, міне біздің влогтың өз мәресіне де жетті. Енді арнаға тіркеліп қойыңыздар, лүпіл басып, пікір жазып, Мирас сенен сөйлеп қой. Керемет, мына бала бар ғой, вообще тема басынан аяғына дейін шаршамайды. Қолын тауып қой. Мирас сен. Кетей. Айфонмен жүрмін ғой. Камера істемей қалды десең. Мирас, молодец, құттықтаймын, өлтіріп келе шықтыңдар, флешмоб. Мен құттықтаймын бірақ. Флешмобты. Құттықтаймын, Мирас. Құттықтаймын. Лүпіл басып, пікір жазып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Осы влогымыз құдай қаласа маусымның ортасында немесе аяғында шығады. Балғынбек, жауып жібер камераны өйтіп.